Өткен сенбіден бастап Шымкенттегі 5 бірдей қоғамдық көліктің жүру бағыты өзгерді. Олар мегаполистегі жолаушылар көлігін дамытудың кешенді схемасына сай жасалған. Осыған сәйкес енді кейбір автобустардың күнделікті жолы қысқарады. Бұл қысқарту жолаушыларға еш кесірін тигізбейді. Шымкентте алдағы уақытта жалпы қоғамдық көліктердің бағыты 78-ге дейін жеткізіледі. Осы мақсатта қызмет көрсетіп жатқан қоғамдық көліктердің сызбаларына өзгеріс енгізіледі. Әзірге 5 автобустың жүру бағыты ғана өзгерді. Олар 138, 108, 25, 141 және 150-ші бағыттар. Қазіргі жағдайда болған бағыттардың қозғалыс сызбалары қысқартылды. Олар жаңағы неге сәйкес әкелуші подводящий дейді, подводящий бағыттар болады. Қаланың шалғай аудандарын қаланың орталығымен жалғастыратын бағыттар болды. Кешен схемаға сәйкес 6 хаб жолаушыларды қалыптастыратын аялдамалар бар бізде белгіленген. Негізінен сол аялдамаларға жеткізетін маршруттар болып есептелінеді. Жаңағы оның бәрі жаңағы зерттеулердің нәтижесінде жасалған қозғалыс сызбалар. Осы өзгерістер енгелі кейбір бағыттардың жұмысы шираған, тасымал уақыты нақтыланып, жолаушылар да дер кезінде діттеген жеріне жете алады. Оған қоса автобустарда адамдар қысылып қымтырылмайды. Ескерту айтылды. Сол күннен бері өзім жолым тура уақытымен жетіп, уақытымен қайтып атырмын. Бұл бағыттағы өзгерісті халықтың бәрі бірдей қуанышпен қабылдап жатқан жоқ. Әсіресе орталықтан қашықтықта орналасқан мөлтек аудан тұрғындары автобус бағытының қысқарғанына қынжулы. Жүргізушілер де жолаушылардың едәуір азайғандығын айтып отыр. Алдында жылды вокзалға баратын деді, қазір тек қана Восток-қойын кеп отырық. Одан кейін Асар жақтағы Сымба, Даумед остановкілерді екі кольцоның ортасынан прямо өтетін болып қалдық. Сол жердің халықтарынан біраз айқай-шу естіп, кішкене таяқ жеп отырық біздер. Ескертпедіңдер дейді адамдар. Сол күні неге алдын ала ескерту болмады деп отыр, бірақ Инстаграмда анамды көбісі үлкен кісілер ғой, бәрі түсінбейді, оларша қарай бермейді. Сондай мәселе болып отыр қазіргі жағдайда. И одан кейін именно мынау астар жақтан келіп Северге тоқтаған кезде біраз қайбай болды бізде. Халықта көтеріледі, ары қарай неге жүрмейді, неге қысқарған, кімге жалып жасасақ болады, сондай мұндай сол мәселе болып отыр жаңа біздерден. Бұл өзгерістердің барлығы қаладағы жолаушы тасымалын оңтайландыруға бағытталған. Жоба жүзеге асса, бір жолда бірнеше бағыттағы автобустар бәсекелестігі де азаяды. Достық, Шымсити, Турлан шағын аудандарында қоғамдық көлік тапшылығы жойылады. Миллионды қаланың қозғалыс бағыттары ширай түседі. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.